АҚШ-тың Сан-Диего қаласындағы марафонда 91 жастағы Генриетта Томсон 2 бірдей рекордқа қол жеткізді. Жел аяқ кейуана осы сайыстың тарихында қатысқандардың ішіндегі жасы ең үлкені болып тіркелді. Ол 7 сағат 7 минут 42 секундта 42 шақырымды жүгіріп өтіп, 90-нан асқан әйелдердің арасында алғаш рет әлемдік рекорд орнатты. Генриетта Сан-Диегодағы қайырымдылық марафонына осымен 15-ші рет қатысты. Жігерлі әжейдің белсенділігінің арқасында біраз ақша жиналды. Қаржы аққан індетімен ауыратындарды емдеуге жұмсалады. О, керемет көңілді болды. Бірақ 28-ші шақырымда жүгірудің маған қиын соға бастағанын сездім. Тіпті мәреге жетпей қалатын шығармын деген ой да келді. Алайда 32-ші шақырымнан өткеннен кейін рахаттана бастадым.